Армысыздар, ардақтағы айын эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қарағандыдағы Горняк базарының жұмысы тоқтатылмақ. Мен күні көріп атқан күніміз мынау. Тіршілігіміз осы. Базар жабылса, біз не істейміз? Қаламызда тағы бір мекемеде өрт шықты. Өрт болып жатқан жайында бірден жедел хабар бермеген, ол кісілер өздерінің күшімен өртті сөндіруге тырысқан. Сол себепті өрт сөндірушілер келген уақытта өрттің көлемі өте үлкен аумақта болды. Аймағымыздың атқамінерлері азық түлік пен дәрі-дәрмектің құны көтерілмейтініне сендірді. Основная задача – это не допустить спекулятивное повышение цен на эти виды продуктов. Проведена вчера была встреча со всеми крупными оптовыми поставщиками. Қарағандыдағы Горняк базарының жұмысы тоқтатылмақ. Майқұдық ықшамауданындағы сауда орнында не ауа тазартқыш, не тауар сақтайтын қоймалары, тіпті қоқыс жәшіктері де жоқ көрінеді. Санитарлық эпидемиологиялық станциясы жүргізген тексерістің нәтижесінде осы және өзге де кемшіліктерді анықтаған. Майқұдықтағы Горняк базары осыдан 10 жыл бұрын жұмысын бастаған еді. Мұнда 200-ге жуық сатушы бар. Нәпақасын осы орнынан тауып жүрген жандар енді күннің қайда барып көретіндерін білмейді. Квартирада тұрамыз, мысалы, ар 35 мың оңай емес, балдарым бәрі оқиды. Мен күні көріп атқан күніміз мынау. Тіршілігіміз осы. Базар жабылса, біз не істейміз? Базарды тексерген Қарағандының санитарлық станциясының мамандары санитарлық ережелерді мүлдем сақталмағанын анықтаған. Сауда орнында жылу құбырлары жүргізілмегені былай тұрсын, мұнда тауар сақтайтын қоймасы да жоқ көрінеді. Ал жауынды күндері базар аумағы ашық алаңқайға айналады екен. Сес өкілдері сауда орнының басшылығына ескерту жасағанмен 10 өзгеріс байқалмай отыр. Енді кемшіліктерді жоюға асықпаған сауда орындарын олар сотқа бермек. Базар аумағында орналасқан контейнерлер қоқысқа толы уақытында шығарылмаған, аумағында қар үйінділері қоқыстар тазаланбаған, және де базардың осы жабық павильонында суық су құбыры қатып қалған, қазіргі жағдайда су тасымалды. Фляктермен тасып отыр, сол жаңа тасымалдайтын ыдыстар таңбаланбаған, қандай су арналған, және де ыстық су құбырлары жүргізілмеген базарда. Ауаны тазаға беріп, басқа ауаны сорып отыратын механикамен ауыстыратын вентиляция оған жабдықталмаған. Өз кезегінде Горняк базарының басшылығы жағдайды түсіндірудің орнына өзімізге шаруаларың болмасын, мәселені өзара шешеміз деп әңгімесін қысқа қайырды. Әзірге санитарлық талаптарға сай келмейтін Горняк базарының қызметі қашан тоқтатылатыны белгісіз. Бар білетініміз, бұл сауда орнын бастан аяқ қалпына келтіру үшін біраз уақыттар қажет. Қалай десек те, бұл базардың қызметін тоқтатуды қолға алған сес мамандары сотқа да арызданып қойған. Талғат Қалиұлы, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағандыда тағы бір мекемеде өрт шықты. Бұл жолы Қызыл Жалынға Гудермесская көшесіндегі екі қабатты құрылыс компаниясы оранған. Ақпарат облыстық төтенше жағдайлар департаментіне кеше түскі сағат 15:30-да келіп түскен. Ведомствоның алдын ала мәліметіне қарағанда тілсіз жаудың лезде күш алуына жағулы пеш себеп болған. Мекеме өкілдері төтенше жағдайлар қызметіне оқиға туралы хабар берудің орнына өртті өз күштерімен сөндірмекші болған. Өртке қарсы қызметке уақытында хабар берілмеуі салдарынан ол үлкен аумаққа таралып кеткен. Осыдан болар өрт сөндірушілерге қызыл жалынмен 2 сағат бойы арпалысуға тура келді. Осылайша жалын 150 шаршы метр аумақты әп-сәтте күлген алдырып, ғимараттағы заттар толығымен жанып кеткен көрінеді. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Әзірге келген шығынның көлемі белгісіз. Департамент қызметкерлерінің айтуына қарағанда бұл Қарағандыдағы ірі өрттердің бірі болып саналады. Жалынның пайда болу себептері анықталуда. Өрт сөндіруге Қарағанды облыстық төтенше жағдай департаментінен 50-ге тарта адам менен 27 бірлік техника жұмылдырылды. Өрт толығымен сағат 18:01-де сөндірілді. Өртте, яғни жаңағы қиыншылықтарды туғызған себебі, яғни өрт болған уақытта жаңағы ғимараттың қожайыны өрт болып жатқан жайында бірден жедел хабар бермеген, ол кісілер өздерінің күшімен өртті сөндіруге тырысқан. Сол себепті өрт сөндірушілер келген уақытта өрттің көлемі өте үлкен аумақта болды. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, бізбен бірге болыңыздар.
Алыңыз. Кемиялық Долина Нанди шайының дәмін татып, рахатқа бөленіңіз. Долина Нанди. Тамаша таңдау сіздің еркіңізде. Қалалық мәслихатта өткен кезекті жиында қоғамдық көліктердің сапасы қарастырылды. Автобустардың қызметін бақылауға мобильді топ та құрылған. Оның алғашқы жұмыстарының нәтижесі мәслихаттың тұрақты кеңесі талқыланды. Толығырақ тілші баяндасын. Жиын елбасы жолдауында көтерілген мәселелермен басталды. Бүгінде сенаторлар мен парламент депутаттары президент үндеуіндегі тапсырмаларды орындау жолдарын қарастырып, қажетті стратегиялық бағдарламаларды дайындау үстінде. Сенатор Юрий Кубайчук та сол мақсатта келіп, сапар барысын таныстырды. Послание намечается в два этапа. Жолдау екі бөліктен тұрады. Олар 2030 және 2050 жылдарға дейінгі стратегиялық бағыттар. Елбасының жаңа тапсырмалары мен реформаларын жүзеге асыру жолдарын атқарушы билікті тиімді шешу қажет. Халық қалаулылары қалалық қоғамдық көліктерді бақылауды жалғастыруда. Мобильді топ автобустар мен газельдерге мін арнайы тексеріс жұмыстарын жүргізді. Олар жүргізушілер мен кондукторлардың тиісті киімдердің киген кимегендігін, аялдамалардың екі тілде хабарлануын және жол жүру билеттерінің таратылуын анықтаған. Ең негізгі мәселе жолаушы тасымалдаушылардың мәдениеті, темекі шегу мен жүргізушілердің ұялы телефонмен сөйлесуі де назардан тыс қалмаған. Специальная форма не обеспечена 100% водителей-кондукторов. То есть жүргізушілер мен кондукторлар арнайы киімде ешқайсы кимеген. 3-ші автопарктың 38 автобусы, 5-ші автопарктың 45 автобусы, 2-ші автопарктың 100 автобусының кондукторлары аялдамаларды хабарлауды міндетті екендігін ұмытып кеткен. Депутаттарға тұрғындардан көп деген шағымдар түсуде. Автобустардың суықтығы, араларының ұзақтығы мен кешкілік мерзімде ерте тоқтайтындығына қарағандылықтардың өкпесі қара қазандай. Егер де қаржы болса, қоғамдық көліктерін жылыту пештерімен қамтамасыз ету қажет. Ал болмаса, суық көліктерді жолаушы тасымалдауға мүлдем шығармау керек. Дұрыс түсініңіздер, егер жолаушы түрегеп тұрғанына қоймай толып тұрса, ол автобустың қажеті қанша? Келесі мәселеде әлеуметтік төлемақы туралы қозғалды. Қалалық әкімшілік мамандарының пікірінше, олардың жағдайы әлі толық қарастырылмаған. Онсыз да әкімшілік қаржысы әзірге есептеліп қойылған екен. Біз ауған соғысының ардагерлеріне 5000 теңге, Чернобыль апатына қатысушыларға 5000 теңге, жеңіс күніне 80000 теңге, майдангерлер мен тыл еңбеккерлеріне 5000 теңге бөлеміз. Әзірге бар жағдай осы. Жолақы мәселесі қарағандылықтар үшін әлі де түйінді түйткіл болып қалуда. Мәслихат депутаттары аталмыш шара бойынша алдағы уақытта да тиімді шешімдерді қарастыратын мәлімдеді. Жаңабек Нарып, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Ал аймағымыздың атқамінерлері азық түлік пен дәрі-дәрмектің құны көтерілмейтініне сендірді. Кеше облыс әкімшілігінде өткен брифингте Ануар Ахметжанов бағаның тұрақтылығын сақтауға арнайы тексеріс штабы құрылып, бағаға мониторинг жарияланғанын мәлімдеді. Базар деп жар салғанмен бағалар бағынбай тұр. Доллардың көтерілуі дүкендегі азық-түліктің қымбаттауын әкеп соқты. Арзан алған тауардың қалдықтарының өзін сатушылар халыққа қымбат сатып әлек. Десе де жергілікті билік қараша халықты дүкен түгел базардың бағасы көтерілмейді деп жұбатты. Облыс әкімінің орынбасары Әнуар Ахметжанов бағалардың мониторинг пен сәйкестендіру мақсатында арнайы штабтар құрылып, күніне екі рет тексеріс жүргізілуде дейді. Продукты взяты нами на жесткий контроль. Значит, нами проведен анализ от непосредственно производителя до розничного продавца всей цепочки. Значит, основная задача – это не допустить спекулятивное повышение цен на эти виды продуктов. Значит, проведена вчера была встреча со всеми крупными оптовыми поставщиками. Қант, тұз, сұйық май мен арпа өнімдері секілді күнделікті дастарханға қажетті азықтың бағасы тұрақты. Жергілікті әкімшіліктегілер облысымыздың ірі және орта тасымалдаушыларымен кездесіп, бағаларын қадағалаймыз дегенді тілге тиек етті. Алқалы жиынға қатысқан облыстық денсаулық сақтау басқармасының директоры Төлеген Садуақасов та қарағандылықтарды дәрі-дәрмектің құны өзгермейтініне сендірді. Рынок на сегодня насыщен поставщиками этих услуг, поэтому конкурентная среда есть, и ценовой диапазон на лекарства он будет большой.
Облыс әкімі Бауыржан Әбдішев 11 ақпанда өткен отырыста барлық ауыл қалалардың басшыларына базар дүкендер мен ірі супермаркеттердің дәріханалар мен валюта айырбастау пункттерінде бағаны тұрақтандыруды тапсырған болатын. Тіпті қажет болса кәсіпкерлерге қандай да бір қорқытулар жасап, бағаның көтерілмеуін қадағалауды баса айтқан. Отандық өнімнің бағасының шарықтауы негізсіз, дейді шенеунік. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Қаппасов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Елбасының жолдауын отанымыздың тыныштығын қорғап жүрген сарбаздар да талқылады. Қаламыздың кеншілер мәдениет сарайында әскери қызметтегілер президенттің Қазақстан 2050 стратегиясының басты бағыттарын қарастырды. Кездесу аясында қорғаныс министрлігінің ұйымдастырылуымен концерттік бағдарлама өткізілді. Шара әскери саланың тізгінін ұстап отырған азаматтардың қатысуымен өткізілді. Қаламыздың мәдениет үйінде өткізілген басқосуда елбасының жолдауын талқылап, республикамыздың көркеюіне әскери қызметкерлердің қаншалықты үлес қосатындығы жайлы айтылды. Қарулы күштер бас штабы бастығының орынбасары Мұхамеджан Талазов, қарағандылық генерал-майор Марат Нұғмановтар жолдаудың мақсатын түсіндіріп, алдағы әскери саланың жоспарларымен бөлісті. Еліміз, жұртымыз, бәріміз білеміз, осы елбасымыз, жоғары қолбасшымыз әскери патриоттық тәрбиеге өте көп көңіл бөледі. 2050 стратегиясында айтып кетті, осы ақырғы халыққа алдында берген жолдауында патриоттық сана-сезімді көтеру керек деген. Біздің мақсатымыз мәңгілік ел болса, біздің жастарымыз еліміздің патриоты болу керек. Игі шаралар алдағы уақытта да ұйымдастырып, елбасы жолдауын нақты орындау іске асырылатындығын атап кетті сарбаздар. Кездесу соңғы үлкен концертке ұласып, қорғаныс министрлігінің оркестрі көрермендерге әсем әуен орындаумен аяқталды. Талғат Қалиұлы, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ел ырысы еңселі жобаларда. Облыс әкімі Бауыржан Әбдішевтің қатысуымен үдемелі индустриалды инновациялық даму аясындағы үйлестіру кеңесі өтті. Онда бизнестің жол картасы 2020 және моноқалаларда дамыту бағдарламаларының шеңберінде жүзеге асырылып жатқан жобалар талқыланды. Және аймағымыздың бірқатар кәсіпкерлердің несиесі субсидияға ұсынған жобалар қаралды. Инновацияға иек артқан ұлытаулық Нұрдәулет жеке кәсіпкерінің шоқтығы биік. Жеке қауызы мен кафесі бар, бұл орталықта 60 адам жұмыс істейтін көрінеді. Жобаға 10 миллион өзі қосқан кәсіпкер Еуразиялық банк арқылы 4 миллион теңге сұрап отыр. Нәтижесінде 7 жұмыс орны ашылып, туристер мен Ұлытау ауданының тұрғындарына жайлы жағдай жасамақ. Жобаның жалпы құны 14 миллион. Жаңа жұмыс орны жұмыс істейді. Ал Болат Арқан өндіруші қаз метиз зауыты болса, 2013 жылдан бер жұмыс істеп келеді. Ол бүгінде жалпы құны 905 миллион теңге болатын 5000 тонна жобаны біріктіріп отыр. Яғни металлургия саласына арналған өнімі күн санап артып отырған сыңайлы. Ал аймағымызда индустрияландыру картасы да кемелденіпті. Үйлестіру кеңесінде сонымен қатар моноқалаларды дамыту бағдарламасының аясында жүзеге асырылып жатқан жобалар қаралды. Оған Абай қаласында жемшужина дүкені дәлел. Кәсіпкер кондитерлік өнімін арттыру мақсатында жобасын қолдауын сұрауда. Онда жұмыс орнына ашу жоспарланып отыр. Кандидат сертімен өзінің дүкені бар, кафетерий қосып отыр. Темір банк арқылы несиесін субсидияламақшы болған абайлықтар тек азық түлік түрлерін көбейтіп қана қоймай, күрделі жөндеу жұмыстарын жасайтын көрінеді. Кеңес соңында Бауыржан Әбдішев кәсіпкерлерге қолданған жобаларын даму қоры мен екінші дәрежелі банк өкілдеріне субсидиялауға келісім шарт жасауды тапсырды. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Қаппасов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Кеңес үкіметінің Ауғанстаннан әскерін шығарып алғанына 25 жыл. Ауған соғыс ардагерлері соғыста ерлік көрсетсе, еңбек майданында да биік белестерге жетіп жүр. Әскери міндетін Ауғанстанда өтеген сарбаздар аймағымызда 2000-нан астам. Ал бүгінде 1788 ардагер өңірімізде тіршілік етуде.
Өлкемізде ауған соғысында болған сарбыздар ең жасы 44-те болса, ең үлкен 60 жаста. Демек олардың әлі де елімізге қызмет етерлік күш қайраты мен ақыл білімі жеткілікті. Ауған жауынгерлерінің арасында полиция бастығы да, әкімшілік қызметкерлері де, әскери қайраткерлер де шығып, елінің дамуына үлес қосып келеді. Солардың бірі Қайрат Нөкеш Ақтоғай аудан әкімінің орынбасары қызметін атқарған. Мүмкіндік елдің азаматтардың бәрі бірдей емес. Қолда бар жақсы жұмыс істеп жүрген азаматтар да бар, әрине қиын көріп отқан азаматтар да бар. Бірақ енді оны мемлекет өзінің мойнындағы әлеуметтік жауапкершілікті әрқашан ұмытпайды деп өзім ойлаймын. Кеңес үкіметі кезінде ардагерлерге үлкен жеңілдіктер жасалған. Бүгінде ондай үйіп төгіп жақсылықтар жасамағанмен санаторийге жылына бір рет демалысқа жолдама беріледі. Ардагерлер ауруханасы жұмыс істейді. Азын-аулақ болса да зейнетақысын алады. Коммуналдық қызметтер төлеуге де жеңілдіктер берілген. Алайда сол батырлардың ішінде 121-і үйдің кезегінде тұрса, ауыр науқастары да бар. Аса көмекті қажет ететіндерге тиісті шаралар жасалса, құбағып болар еді дейді ауған соғыс ардагерлерінің төрағасы. Есть у нас и инвалиды, есть... Бізде мүгедектер, белгілі аурумен ауыратындар, соғыстан жаралы қайтқандар бар. Осы топтағы жандарға үлкен көмек керек. Ауған майдангерлері, туған елінің патриоттары, сын сәттерінде шындалған жауынгерлер мемлекеттің қандай қызметіне дайын тұрады. Амангелді Жантас облыс әкіміне бұрынғы сарбаздардың бүгінгі жағдай туралы тәптіштеп баяндап берді. Аймақ басшысының айтуынша, майдангерлердің ерлігі ел есінде мәңгі сақталады. Мемлекеттің назарынан тыс қалмай, көмек беру жолдарын ақылдаса отырып шешу қажет екендігін де атап өтті ол. Қандай адамға аса қатты көмек қажет, тізімін беріңіз, сала мамандары айналысады. Тек соларға ғана көмектесе аламыз. Ал басқалар кезен-кезенмен ретіне қарай жеңілдіктерге ие болады. Біз бәрінде қамқорлық қаламыз деп айталамыз. Облыс әкімі жиын соңында ардагерлерді дипломдармен марапаттап, ақшалай сыйлықтар тапсырды. Мерекелерімен құттықтап, болашақта да еліміздің дамуына бірлесе қызмет етуге ақ тілегін білдірді. Жаңабек Нар, Олжас Ғаббасов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Galaxy Group компаниясы Қазақстан Республикасында 18 жылдан бері есік терезелерге арналған пластик және алюминді профильдерді өндірушілердің негізін қалаушы болып саналады. Және сіздердің назарларыңызға Қазақстан Алюгал фирмасының эксклюзивті өнімін ұсынамыз. Алюгал жоғары сапалы алуан түрлі алюминий профильдерін өндіреді. Кез келген қиындықтар тапсырыстарды қабылдайды. Самалдықтар, есіктер, терезелер, кеңсе ара қабырғалары және кіретін топта Алюгал алюминий профильдері бұл заманауи, төзімді, абыройлы болып келеді. Кез келген түсті таңдап береміз. Оңай жиналып, қолданылуы еш қиындықсыз. Үйткен Алюгал фирмасының өнімдері біздің ауырайымызға бейімделген. Алюминий профильдері бұл Алюгал. Бейсенбіге келіп түскен жаңалықтар осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42 06 49 телефонына қоңырау шалдырмаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықтарыңыз өскенше.